Қызылордада 200 адамға арналған көп салалы балалар ауруханасының құрылысы басталды. Жоспар бойынша келер жылы пайдалануға беріледі. Бұл сыр жұртшылығы үшін жағымды жаңалық, себебі балаларды емдейтін қазіргі орын типтігі мез ғимаратта орналасқан. Әсіресе жаз бен қыста науқас көбейген кезде түрлі қиындықтар туындайды. Сондай-ақ облыста талапқа сай емдеу мекемесі жоқ екі ауданның да мәселесі шешілмек шап. Яғни қызылордалықтардың медицинаға қолжетімділігі арта түседі. Жаңақорғандағы 250 келіншекке арналған емхана құрылысын жалғастырып жатыр. Біз өткен жылы 2014 жылы басталған, биыл жалғасын табуда. Сонымен қатар Жалағаш ауданындағы 250 келіншекке арналған емхана бұл биыл 2015 жылы қараша айында бітеді деп жоспарлап отырмыз. Қазір құрылысы жүріп жатыр.